Алда көктем, оның ең алғашқы мерекесі 1-ші наурыз салғыс айту күні. Жанға жылулық сылайтын тамаша мерекеге семей дайындықты бастап кетті. Достық үйінде Ахау семей қазақ ұлттық құндылықтарын қолдау орталығымен, Қазақстан халқы ассамблеясы және этносаралық қатынастар бөлімінің ұйымдастыруымен бірлігі жарасқан Қазақстан атты мерекелік іс-шара өтті. Көктемнің бірінші күніме тұспа-тұс келетін алғыс айту мерекесі елімізде 2016 жылдан бері тойланады. Бұл мейрам халық арасында достық пен мейірімділікті нығайтып, елімізде мекен еткен өзге этнос өкілдері қазақ халқына қонақжайлық танытқан үшін алғыс білдіретін күн. Айта кетсек, 19 ғасырдың 30 жылдары қазақ даласына 1 миллионнан астам түрлі ұлт өкілдері жер аударылған болатын. Өздеріңіз жақсы білетіндей, алдымызда келе жатқан 1-ші наурыз алғыс айту күні қарсаңында бүгін қоғамдық келісім облыстық достық үйі мекемесінде Ахау семей қазақ ұлттық орталығының сонау 30 жылдан астам тарихы бар ұлттық орталықтың жанынан мына жастар қанаты ашылып үлкен бір шаңырақ астындағы ұлт пен ұлыстың тату-тәтті өмір сүргеніне байланысты жақсы іс-шараның куәсі болдық. 130-дан астам этнос өкілдері қазақ елімізде түрлі салада еңбек етіп, білім алып, тату-тәтті бір тұтас халық ретінде өмір сүруде. Осының дәлелі ретінде облыстық достық үйіне жиналған қауым ақын-жазушыларымыздың шығармаларын орындады. Қайырлы күн. Менің атым Анастасия. Мен Жетісу облысы Сарқан қаласында дүниеге келдім. Мен Семей медицина университетінің 1-ші курс студентімін. Осы университетті менің арманым. Мен біздің отаным жақсы көремін. Бүгін мен осы отанымды туралы олен оқыған келедім. Отаным менің Қазақстан. Үсті қой сенің топырағым, орманның көлін баубағым, кастерлеген қазағым. Найзайының ұшымен қорғаған. Халқым менің мықты ғой, ата-бабам арқашан сал дәстүрін сақтаған. Облыс көлемінде өткен шара соңында жиналған қауым алғыс айту күнінің маңыздылығын атап өтті. Елімізге татулық, бірлік, бейбітшілік тілеп, осындай бірегей көп ұлтты қазақ қоғамы қалыптасқанын мақтан тұтатындарын жеткізді. Арал Малиханова, Аян Мұхтарұлы, Семей, телеарнасы.